Шағын және орта кәсіпкерлікке көгілдір технология энергетикасы тым қымбат. Сол себепті оларға сұраныс жоқ. Марат Көшімбаевтың зерттемесі су энергиясын қол жетімді етеді. Еуропада шағын ГЭС-тің киловатт құны 15 мың долларға жетеді. Ресей мен Қытайда 7 мың, ал отандық құрылғы 1,5 есе арзанға шығады. Конструкция бірегейлігі оның шағын көлемімен жеңілдетілген схемадан тұрады. Ол жылдам монтаждауды және жұмыс жасауды қамтамасыз етеді. Біздің зерттемені қолдану энергоүнемдеушімен таулы және шалғай аудандардағы агросектордағы шағын кәсіпкерлікті, туризмді дамытуды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Алдымен су ағыны көп каналды жарғышқа түседі. Оның арқасында су ағыны турбина қалақшаларына перпендикулярлы бағытталған. Сосын су конусты орай ағызғышты орап өтіп, турбинаға жөнеледі. Қалақшалардың екі бекіткіш нүктесі бар. Бұл беріктікті қамтамасыз етеді. Сыртқы радиусында магнитті пояс ротор орналасқан. Статор турбина корпусының сыртында. Қалақты аспаптан кейін орай ағызғыш бар. Олар кавитация мен құйындықты азайтады. Мұның бәрі турбина жұмысын оңтайландырады. Конструкцияның сенімділігін арттырады. Көшімбаевтың материалдар мен турбина массасын дайындауға кететін шығыны өзіне ұқсас құрылғыларға қарағанда 10 есе аз. Демек, өзіндік құны төмен, ал монтажы оңай. Турбина КПД-сі 90-98%.